Балаларға базарлық. Жерлесіміз Геннадий Головкин балаларға ойын алаңын сыйға тартты. Кәсіпқой боксшы балғын балалық шақ өткен Майқұдықтағы 14-ші ықшамауданы нөмірі 11-ші үйдің ауласына жұлдызай атты заманауи балалар кешенін өз қаражатынан орнатып берді. Балғындар асыр салып ойнап, жергілікті өнерпаздардың әзірлеген шағын концерттік бағдарламасын тамашалады. Бұл күн балалар үшін ерекше күн болды. Олар таңертеңмен ойын алаңына жиналып, көздің жауын алатын түрлі түсті сырғанақтардың жаңа түрлерімен танысып қана қоймай, асырсап ойнап, жүздеріндегі күлкіні тыя алмады. Балғындар көтеріңкі көңіл-күй сыйлаған Геннадий Головкиннің бұл сыйын ерекше қабылдады. Ал жастайынан көз алдында ойнап өскен бала Генаны, көршісі Нина Михайловна ыстық ықыласпен еске алып, жасаған игі ісі үшін зор алғысын білдіріп, алда болатын жекпе-жегіне сәттілік тіледі. Ну, он, в принципе, они здесь родились. Гена және оның сыңары осы жерде дүние келді, осы жерде ер жетті. Былайша айтқанда, біздің көз алдымызда жүгіріп өсті десек артық айтқандық емес. Максим екеу бірге ойна, бірге жүретін. Мінездерін айтсам, Максим биязы нәзік болатын, ал Гена болса салмақты ширақ болды. Осы мінезінен бе осы жерде бірге жүретін, барлық балаларға қорған болып жүретін. Негізі Максим мен Гена бір бүтін, олар бір-бірінсіз жүре алмайды. Осылай жұптары жазылмай бірге жүріп, өмірлер тек жақсы болсын. Ал Гена айтарым, алда жекпе-жегін сәтті өтсін, қарсыласыңды бір ғана соққыңмен сұлатып түс. Ілияс пен Ибрагим бір үйдің ағайынды балалары. Бүгінгі қуаныштарында шек жоқ. Осындай ойын алаңын сыйлаған ген ағайларына рахмет айтып сәлем жолдады. Ал балғындар болса, болашақта кәсіпқой бокс сияқты, былғары қолғап шебері болсақ дейді. Аталмыш алаң Майқұдықта орнатылған ойын алаңдарының ішіндегі ең ірісі. Себебі бұл жерде балаларға арналған 5 сырғанақтар орналастырылған. Сонда алдағы уақытта өзге де кәсіпкерлердің атсалысуымен Сұрыптау, Пришахтинск және Майқұдықтың өзге де ықшам аудандарына осындай ойын алаң ашылмақ дейді Октябрь ауданының әкімі. Геннадий Головкин сегодня... Геннадий Головкин бүгінде атақты былғары қолғап шебері ғана емес, ол сондай-ақ еліне, жеріне, туған қаласына көмек қолын созып жүрген мәрт жандардың бірі. Ол елбасымыздың рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасы аясында туған жер жобасын іске асырушылардың бірі. Бүгінде Геннадийдің жомарттығын көріп, өзге де кәсіпкерлер осындай игі істі қолға алуға кіріскен. Сондай-ақ айта кету керек, Майқұдықтағы Геннадий Головкин туып өскен осына 11-ші үйдің ауласы биылғы жылы Октябрь ауданында абаттандыруды талап ететін 50-ге тарта ойын алаңының ішіне еніп отыр. Келер жылы бұл жерге толығымен жаңадан асфальт төселіп, орындықтар орнатумен қатар жасылдану мен көріктендіру жұмыстары жасалмақ. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.